аллах тағала былай деді Аллахтың мешіттерін шынайы түрде аллахқа және ақырет күніне иман келтірген намазды толық орындайтын зекет беретін және Аллахтан ғана қорыққан кісі жандандырады міне солардың тура жол табушылардан болулары үміт етіледі мешіттерді жамағат намаздары арқылы жандандыру бұл исламның ұлы рәсімдерінен әр мұсылмандардың барлығы оның ең ұлы ғибадаттардан және аллахқа жақындау амалдарынан екеніне бір ауызды келіскен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жамағат намазы адамның жалғыз өзі оқыған намазынан 20 жетіред рет деген ислам ғалымдардың ең дұрыс саналатын пікіріне сәйкес парыз намаздарын мешітте оқу балиғатқа толған соған шамасы жететін айнала тыныш және азанның дауысын микрофонсыз естуге еш нәрсе кедергі болмайтын хәлде оны еститін әрбір ер адамға міндетті болып табылады өйткені оның міндетті екеніне құран мен сүннет нұсқайды аллах тағала былай деді мұхаммад сен олардың ішінде соғыс майданында имам болып тұрған кезде олардан бір бөлігі сенмен бірге намазға тұрсын әр бұйрық міндеттілікке нұсқайды егер қауіптілік жағдайындағы бұйрық осылай болса онда қауіпсіз жағдайда тіпті міндеттірек болады пайғамбарымыз да саллаллаху алейхи кімде кім азанның дауысын естіп намазға келмесе онда үзірлі жағдайдан бөлек оның намазы жоқ деген жалғыз оқыған адамның намазы жарамды бірақ ол жамағатта оқығанның сауабынан айырлады, әрі міндетті амалды тәрк етуімен шариғатқа қайшы келеді жамағаттың ең азы екі адам Өткені, пайғамбарымыз Салалау Алейху уасалам Мәлік ибн Хуайриспен оның жолдасына егер намаз уақыты кірсе біреуің азан шақырып намаз оқыңдар әрі үлкенің имам болсын деп айтқан бір ракағатқа үлгерген адам жамағатқа үлгерген болып саналады өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кім бір ракағатқа үлгерсе сол намазға үлгерді деп айтқан ал егер азаншы парыз намазының иқаматын айта бастаса онда ешкім нәпіл немесе сүннет намазын бастауына болмайды өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам намазға иқамат айтылса онда парыз намаздан басқа намаз жоқ деп айтқан егер кісі нәпіл немесе сүннет намазын бастап қойған болып азаншы ихамат айтса әрі егер ол бірінші ракаатты оқып тұрған болса онда намазын үзеді де парыз намазына қосылады ал егер ол екінші ракаатта болса онда оны жеңіл түрде оқып аяқтап жамағатқа қосылуы керек мұсылман адам жамағат намазына келесідей үзірлі себептермен қатыспаса болады мешітке баруы қиын болатын науқас адам екі әжеттің біреуі қатты қысып тұрған адам тамақ тартылған кезде сол тамаққа қажетті қысқан адам өзінің жеке басына немесе мал мүлкіне немесе отбасына немесе күш қуатына зиян тиюінен қауіптенетін адам өйткені қорқу да үзірлі жағдайға жатады сапарда жол серіктерінен айырылып қалудан қорқатын адам өйткені жамағатты күтуде жүректің алаңдауы бар жаңбырдың немесе қардың жаууынан балшықтан қатты суық желден туындаған қолайсыз жағдайларда өйткені иб омардың анхума хадисінде аллахтың елшісі саллаллаху алейхи асалм егер суық жаңбырлы түн болса азаншыға намазды үйлеріңде оқыңдар деп жариялауды бұйырады деп айтылған